Армысыздар агайын, тікелей эфирде күн тәртібі хабары және оның жүргізушісі мен Еркін Байғабұлы. Біз бүгінгі хабарымызда денсаулық сақтау саласының 2023 жылғы атқарылған жұмыстарына қорытынды жасамақпыз. Біздің хабарымызға қатысатын спикерлерімізді таныстыра кетейін. Забира Жандарқызы, әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры жеке және заңды тұлғалармен жұмыс жөніндегі департамент директоры, сондай-ақ біздің хабарымызға Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Гүлдара Нұрымова ханым да қатысып отыр. Сонымен бірге бізге Zoom арқылы медицина ғылымдарының докторы, денсаулық сақтау саласындағы үздік дәрігер Орынгүл Нарманова да қатысып өзінің пікірін жеткізетін болады. Сондай-ақ бізбен тікелей байланыста Zoom арқылы Астана медицина университеті медицина мектебінің деканы Айнұр Сариева. Қадірменді спикерлер, сіздер хабарымызға қатысуға келісім бергендеріңіз үшін сіздерге барша көрермендеріміздің атынан рахметімізді айтамыз. Қазір хабарымыздың барысында елорданың бас онколог дәрігері Мұхтар Төлетаев Мұрза да біздің хабарымызға қатысатын болады. Қадірменді спикерлер, қазір мен ең алғашқы сұрағымды біздің хабарымызға қатысып отырған Забира Жандарқызына қояйын деп тұрмын. Забира ханым, сіздер енді әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының өкілі ретінде қазір осы қордың жұмысында қандай өзгерістер болып жатыр? Енді еліміздегі кез келген азамат, жұмыс істеп жүрген, еңбек етіп жүрген азамат сіздердің қорларыңызға өздерінің жарналарын төлеп жатыр. Сол жарнаның енді игілігін қалай көріп жатыр? Жалпы қандай статистикалық мәліметтеріңіз бар? Осы 2023 жылдың қорытындыларына байланысты пікіріңізді жеткізсеңіздер өздеріңіздің жұмыстарыңызға қатысты. Кеш жарық. Жалпы осы қор жұмысқа қосылғалы бері медициналық көмекке қол жетімділік ұлғайды. Едәуір ұлғайды, өйткені бұл жерде барлық бағытта да ұлғайған көрсеткіштер бар. Мысал ретінде алатын болсақ, егер 2019 жылы бізде 1 триллион қаражат жұмсалатын болса медициналық қызметті көрсетуге, қазіргі таңда 2,5 триллион қаражат жұмсалып жатыр. Және де осының арқасында биылғы жылдың 9 айында көрсетілген қызметтердің саны 12,5 миллион азаматқа, пациентке 200 миллионнан аса медициналық қызмет көрсетілді. Оның ішінде өте қымбат медициналық қызметтер де бар, жоғары технологиялық қызметтер де бар. Атап айтатын болсақ, бізде тегін медициналық көмек көлемінде көрсетілген медициналық қызметтердің қаражаты сомасы 1 триллион болатын болса, осы сақтандыру жүйесінен қосылымша жұмсалып отырған қаражаттың сомасы 686 миллиард теңгені құрайды. Бұл дегеніміз осы қаражаттың арқасында біраз медициналық қызметтер санын да көлемін де көбейтуге мүмкіндік туындады. Және де осы мәмс жүйесі іске қосылғалы бері консультациялық қызметтер, лабораториялық зерттеулер және де инструменталдық диагностика қызметтерінің саны 7 есе көбейіп отыр. Биылғы жылы бізде келісім шарттар осы консультациялық диагностикалық қызметке жалпы 290 миллиард теңгеге келісім шарт құрылған. Ол дегеніміз 19 жылмен салыстырғанда 20%-ға, былтырғы жылмен салыстырғанда 20%-ға көбейіп отыр. Және де осы мен айтқандай 3 жылдың ішінде 7 есе көбейіп отыр көлемдері. Егер біз айтатын болсақ, 19 жылы тек қана 18 миллион клиникалық диагностикалық қызметтер көрсетілетін болса, қазіргі таңда 142 миллион болып отыр. Және де едәуір қызметтердің саны және көлемі көбейіп, бізде жоғарғы технологиялық медициналық қызметтер көрсетіліп тұр. Ол дегеніміз осы мәмс жүйесі іске қосылғалы бері 2,8 есе көбейіп отыр. Жалпы енді тағы да бір сұрақ өзіңізге, осы кейінгі жылдары мына скрининг жүргізу мәселесі де көлемі жағынан болсын, мына ауыл өңірлерді қамту жағынан да жақсы көрсеткіштер бар екен. Соған да тоқталып өтсеңіз, бұл да енді шынымен де бізде көп адамдар ауру сырқаты асқынып кеткен кезде ғана қаралатын жағдайлар, әсіресе мына өңірлерде, ауылдарда көп қалыптасатын еді ғой. Қазір енді осыған да назар аударылып, ауыл өңірлерге осы скринингтік жүйе емхалдар арқылы енгізіліп жатыр екен. Соның алғашқы нәтижелері қандай болып жатыр?
Энди скринингтин жалпы скринингтердин көрсөткүчтөрү ул да саны гана көбөйгөн жок, көрсөткүчтөрү да көбөйүп отур. Өйткени жылдан жылга бизде осы скрининг аркылы аныкталып жаткан аурулардын саны да көбөйүп жатır жана де олар скрининг аркылы баштапкы кезеңинде аныкталып жатır ул аурулар. Диагноз коюлуп жатır. Ул дегенimiz адамга эмгелип емін тауып, өмір жасын ұзартуға мүмкіндік береді. Әрине, уақытылы скрининг өтпеген жағдайда көбінесе білінбей, білдірмей жаңағы сырқат деген асқындап кетеді. Ол оның емдеуі де өте қымбатқа түседі және былай айтқанда жүктемесі де өте үлкен болады. Жақсы, енді қазір біз журналистеріміз осы елімізнің тұрғындарынан осы мәмске байланысты, оның жұмысына байланысты бір блиц жүргізіп көрген еді. Қазір соны тамашалап алайық, содан кейін ары қарай пікірталасымызды өрбітетін боламыз. Жоқ, мен ондай мен ПК емделіп көрген жоқпын. Бірақ емделіп жатқандар бар дейді, ә, жақсы. Тиімді ғой. Сос пакет болып тұрса. Осы ем ба, не қалай еді. Жалпы сіз үшін ол тиімді бағдарлама? Я бізге тиімді. Дамыту керек шығар енді. Дамыту керек деп ойлаймын. Медицина саласын, бұны сақтандыру бәрін дамыту керек. Халыққа тиімді болу керек қой. Мен жеке басым іштен айта алмаймын. Себебі регулярно төлеймін несін. Тек жылына бір ақ рет жан деген анау шақырады ғой, атын жаңа. Не дейді? Тексеріс пе? Бір тексеріске бір. Кішкене басқа несін не ғана емес. Өткен жылы бардым ғой неге нелерге. Ұмытып қалдым ғой. Үкіметтің поликлиникасына. Барсын дәрігер жоқ дейді. Сонда неге барасың? Часыға часында болады постоянно. Или очередь көп болады постоянно. Хабарымызды жалғастырамыз. Забира ханым, және өзіңіз де тамашаладыңыз. Енді әлі де болса, бұл осы мәмс арқылы қызмет алудың кейбір кемшін тұстарына да тоқталып жатыр біздің халқымыз. Енді қазір мен өзіңізге қоятын сұрағым, жалпы соңғы жылдары мына бұрын біз ақылы түрде мына МРТ деген сияқты басқа да УЗИ түрлі әлгі ауруларды емдейтін немесе диагностика жасайтын түрлі осы технологиялық жабдықтармен қамтамасыз ету бағытында адамдарға қолжетімді емес еді көбі. Қазір осы мәмс жүйесі арқылы да осы мәселе қалай шешіліп жатыр? Ол жаңа атап айтқандай жалпы клиникалық диагностикалық қызметтердің сан ішіне кіреді. МРТ, жаңағы КТ, УЗИ дегендеріміз. Олар сол жоғарғы технологиялық зерттеулердің қатарына да кіреді. Сондықтан бұл жерде олардың саны да жаңағы көлемі де 7 есе өсуде. Сонда мысалға кез келген жарна төлеп жүрген адам осы диагностикалық қызметтердің барлығын тегін ала алады ғой? Міндетті түрде ала алады. Сақтандырылған мәртебесі бар болса, қандай да болмасын қызметті алуға мүмкіндік бар, егер де оған медициналық көрсеткіш болса. Азаматтың өзінің қалауыменен КТ немесе МРТ өту деген жоқ. Бұл жүйе негізі емшара қолдану үшін жасалған жүйе. Бұл жерде жай өзіндік қалаумен тексеріс ретінде өтетінге не жолдама берілмейді. Бұл енді емдеу шаралары, мысалы емханаға түскен жағдайда, сонда осы шараларды қолдануға болады дейсіз, осы диагностикалық техниканы тегін қолдануға болады, иә? Иә. Жақсы. Енді қазір мен біздің хабарымызға қатысып отырған тағы да бір қонағымыз Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Гүлдара Нұрымова ханымға сөз кезегін берейін деп отырмын. Жалпы Гүлдара ханым, енді парламент қабырғасында да осы медицина саласын дамытуға байланысты, медицина қызметкерлерінің мәртебесін өсіруге байланысты қандай заң жобалары қазір сәтте талқыланып жатыр? Соған тоқталып өтсеңіз. Рахмет. Президентінің тапсырмасына сәйкес медицина қызметкерлерінің кәсіби жауапкершілігін сақтандыру туралы пациенттер мен медицина қызметкерлерінің заңдық
және қаржылық қорғауға, медицина қызметкерінің мәртебесін арттыруға бағытталған Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне денсаулық сақтау мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасы денсаулық сақтау министрлікпен әзірленіп, қазіргі уақытта мәжілісте қаралып жатыр. Соңғы уақытта медицина қызметкерлерге кәсіби міндеттерін орындау кезінде шабуыл жасау жағдайлары көбейіп кетті. Сонымен қатар медицина қызметкерлерін кәсіби қызметінің нәтижелері бойынша қылмыстық қудалау орын алуда, бұл білікті кадрлардың кетуіне әкеледі. Осы заң жобасы медицина қызметкерлерінің кәсіби жауапкершілігін сақтандыру жүйесін енгізуге, медицина қызметкерлерінің мәртебесін арттыруға бағытталған. Жұмыс топтарының отырыстарында депутаттар үкіметпен бірге медицина қызметкерлерінің кәсіби жауапкершілігін сақтандырудың оңтайлы моделін талқылап жатыр. Әрбір медициналық ұйым сақтандыру компаниясымен шарт жасасатын болады. Осы модельге сәйкес медициналық көмек көрсету нәтижесінде денсаулығына зиян келді деп санайтын пациент шағымды тәуелсіз сараптама комиссиясына жібереді. Жағдай сақтандыру деп анықталған кезде тәуелсіз сараптама комиссиясының шешімі сақтандыру төлемін төлеу үшін сақтандыру ұйымына жіберіледі. Пациент комиссияның шешімімен келіспеген жағдайда немесе сақтандыру төлемін алудан бас тартқан жағдайда пациентке медициналық көмек көрсету саласындағы мемлекеттік органға КМФК-ға содан кейін сотқа жүгіну құқығы беріледі. Сонымен қатар заң жобасы медицина қызметкерлерінің мәртебесін көтеруге және әлеуметтік қолдауға бағытталған. Балабақшалар әлеуметтік мәселелерге де тоқталып өтіңізші, осы арада осы қолдау бағытында оларға қандай әлеуметтік көмектер жасалады? Ну, мысалы, ауылдық жерлерде аса тапшы медицина мамандықтар бойынша бір жолғы көтерме жәрдем ақылардың мөлшерін 100 ең төменгі жалақыға дейін қамтамасыз ету көзделген. Енді ол қазір ең төменгі жалақы 85 мың теңге, 8,5 миллион теңге берілетін болады. Енді келешекте ең төменгі жалақы өскенде ол 10 миллион, 12 миллион, одан да көп болатын шығар, болар шығар келешекте. Тағы балабақшалар мен жоғары оқу орындарына түсу кезінде, қызметтік міндеттерін атқару кезінде зардап шеккен медицина қызметкерлерінің балаларына басым құқықтар көзделген. Бұдан басқа медицина қызметкерлерінің мәртебесін арттыру мақсатында медициналық немесе фармацевтикалық қызметкердің кәсіптік міндеттерін тиісінше орындамағаны және қылмыстық кодекстің 317-ші бабында көзделген жазалау шараларын жеңілдету жөніндегі нормалар көзделген. Осылай қысқаша заң жобасы бойынша айтуға болады. Жақсы, рахмет пікіріңізге. Онда мен келесі сұрақтарымды біздің хабарымызға қатысып отырған тағы да бір қонағымыз Астана медицина университеті медицина мектебінің деканы Айнұр Сариева ханымға қояйын деп отырмын. Айнұр ханым, жалпы енді медицина мамандарын дайындау барысы туралы мәліметтермен бөліссеңіз, қазір дәрігерлер тапшылығы бар ма елімізде? Жалпы мына жаңа жақсы заңда қамтылған мәселе екен, енді алдағы уақытта жастар осы мамандық бойынша ауылдарға баратын болса, және көтерме жәрдемақы беру мәселесін жаңа ғана депутат ханым айтып өтті, 8,5 миллион теңгеге дейін сондай көтерме жәрдемақы беру көзделіп отыр екен. Бұл да енді осы жас мамандарды ауылдарға, өңірлерге тартудың бір тетігі сияқты. Осы мәселеге байланысты ой пікірлеріңізді жеткізсеңіздер. Қазіргі таңда енді маман тапшы деп айтуға да айта алмаймын, себебі Астана медицина университетінде былтырғы 22-23 оқу жылында мемлекеттік тапсырыс бойынша және өлкелердің жергілікті атқару органдарының тапсырысы бойынша 745 дәрігер бітіріп шықты. Жалпы практикалық дәрігер мамандығы бойынша биыл 992 түлек шығарамыз деп жоспарлап отырмыз. Енді интернатурадан бөлек біздің университетте резидентура мамандығы бойынша 37 мамандық бойынша дәрігерлер дайындалады.
Соның былтырғы оқу жылында 387 түлек дайындалған болатын. Биыл 450 шығарамыз деп жоспарлап отырмыз. Енді осы оқу жылында 23-24 оқу жылында мына 1-ші қыркүйектен бастап 1-ші курсқа 613 студент қабылданды. Соның 30% ауылдық квотамен түскен балалар. Резидентура мамандығына сол жаңа айтып өткен 37 мамандық бойынша 366 резидент қабылданды. Және өлкелердің жергілікті атқару органдарының тапсырысы бойынша 194 резиденттер 1-ші курсқа қабылданды. Олардың мамандығына байланысты оқу мерзімі 2 жылдан 4 жылға дейін резиденттердің. Енді биылғы түлектеріңіздің қаншасы жаңағы ауыл өңірлерге барайын деп жатыр? Енді қазір олар осы соңғы курстың кезінде анықтай бастайды ғой. Қандай көрсеткіштер бар осыған байланысты? Жылда біздің былтырғы менен айтсам болады, жұмысқа орналасу деңгейі түлектердің 98.2% құрады. Оның 57% ауылдық квотамен түскендер өз өңірлеріне барып сол жұмыс атқарады. Және мынау жұмыс берушілер бізде сәуір айында осы ақпан айынан бастап келеді бізге. Сөйтіп мынау ярмарка вакансия дейміз ғой, жаңағы мынау жұмысқа орналасу жаңағы ярмаркасы келіп жұмыс берушілер бізде жәрмеңкесін өткізеді. Сонда жаңағы договорға отырып түлектерді өздерінің өңірлеріне шақырады. Жақсы. Қазір енді біздің журналистеріміз осы саланың министрінен арнайы сұхбат алып, онда осы жылдың қорытындылары туралы мәліметтерді білген еді. Қазір соны тыңдап алайық. Амбулаториялық емханалық көмекті 90 миллиондай астам қабылдау болды. 360 мыңнан астам нәресте дүниеге келіп, жедел медициналық жәрдем осы жыл бойы 8 миллионнан астам шақыртуға көмек көрсетті. Өлім жітім 6%-ға төмендеді. Былтырға қарағанда нәресте бала өлімі азайып 10%-ға төмендеді. Ана өлімі 24%-ға төмендеді. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Тағы да осы министрлік берген мәліметтерді келтіре кетейік. Биыл республикада 90 жаңа денсаулық сақтау нысаны салынған екен. Оның 59-ы ауылдық денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жобасы шеңберінде іске қосылған. Сонымен қатар 80 медициналық мекеме жөнделіп, 4 көпсалалы орталық аудандық аурухананы күрделі жөндеу жұмыстары да басталыпты. Енді біз әрі қарай сұрақтарымызды біздің хабарымызға қатысып отырған тағы бір қонағымыз Мұхтар Төлетаев мырзаға қояйық деп отырмыз. Еліміздің елорданың бас онколог дәрігері. Мұхтар мырза, енді өзіңізге қоятын сұрағым осы елордамызда арнайы бір онкологиялық орталық қазір іске қосылайын деп жатқанын туралы ақпаратты естіп отырмыз. Бұл қандай орталық болады және онда қандай жаңа технологиялы емдер жасалады? Ең алдымен соған бір тоқталып өтсеңіз. Қайырлы кеш. Біздің елімізде елордада ұлттық ғылыми онкология орталығы іске қосылғалы жатыр. Оның жаңадан салынған ғимараттары, жұмыстары бітті. Қазір сол ғимараттардың ішіне медициналық емдеу, диагностикалау құрал жабдықтарын орналастыру жұмысы жүргізіліп жатыр. Ол орталықтың ерекшелігі бұл еліміздегі жаңа республикалық деңгейдегі екінші онкология қызметін көрсететін республикалық деңгейдегі нысан болып саналады. Ол орталықта жаңағы бүгінгі күндегі ғылыми негізделген заманауи технологияларды халыққа еңбек етуге іске асырылуда. Енді ерекшелігі бұнда жаңа сәулемен емдейтін жаңа заманауи аппараттар құрылады. Оның үстіне жаңағы Орталық Азияда және біздің елімізде бұрында болмаған протон терапиясының жаңағы қондырғысы орналастырылады. Ол енді кейбір бұрын ем қолданылмайтын
ісіктерге арналған, балалардың ісіктеріне арналған жаңа құрал болып саналады. Мысалы, дүниежүзінің әр елде, кез келген елде бұндай құралдар орналастырылмаған. Сол ерекшелігі сол болады. Одан кейін жаңа қосымша сәулелік ем жүргізетін сызықты жеделдеткіш деген болады. Ол жаңағы Америка Құрама Штаттарында, Еуропа елдерінде құрастырылған, жаңада жасалған құралдар ол біздің елімізде осы орталықта орналастырылып халыққа ем жасайды. Жақсы, жалпы мемлекет басшысының тапсырмаларын іске асыру шеңберінде елімізде 23-ші және 27-ші жылдарға арналған онкологиялық аурулармен күрес жөніндегі кешенді жоспарда бекітілген екен. Осы жоспардың негізгі міндет мақсаттары туралы да айтып өтсеңіз. Бұл 23-27 жылдарға арналған онкология саласын жаңғырту бағдарламасы 5 қазанда үкімет отырысында қабылданған жоспар кешенді. Ол жоспарда біздің еліміздегі 20 өңірдегі орналасқан онкология орталықтарын жаңа құрал жабдықтармен жаңарту, диагностикалық құралдармен жаңарту мәселесі қарастырылған. Оған арнайы қаражат бөлінген, жаңа қаражат республикалық бюджеттің есебінен және Қазақстан халқына қорының қаражаты арқылы қамтамасыз етіледі. Сол бағдарламаның аясында бүгінгі күнде бүгін міне біз қол қойып, Қазақстан халқына қорымен бірлесіп келісім шарт жасалынды. Ол еліміздің жағы орналасқан онкология орталықтарында жеке дара немесе көпсалалы орталықтардың құрамындағы онкология орталықтарына жаңа сәулемен емдейтін заманауи аппаратты жаңа құралдарды қоюға қамтамасыз етуге арналған. Оған қосымша жаңағы мамандардың біліктіліктерін көтеру, диагностикалық құралдарды жаңарту мәселесі кеңінен жаңа қамтылған. Ол бағдарламаны дайындау барысында біз бүкіл Қазақстанның онкология саласының жаңа қызметкерлері біз бірігіп сараптама жүргізіп, қандай қондырғыны қай жерге қойған дұрыс, қандай қажеттілігі бар дегендей мәселе қарастырылған. Оның үстіне жаңа дәрі-дәрмектермен қамтамасыз ету мәселесі бүгінгі күнде өте жақсы деңгейде. Жылдан жылға қаражаттану мәселесі шешіліп жатыр. Енді бүгінгі күнде 40-қа таман жаңағы арнайы осы онкология саласында қолданылатын нысаналы ем дейді, таргеттік терапия. Соған арналған дәрі-дәрмекпен біздің емделуші азаматтарымыз тегін қамтамасыз етіледі. Жаңағы емдеу хаттамалары жаңартылып, бүгінгі күнде жаңағы емдеу мекемелеріне қалыпты жағдайда жұмыс жасауға мүмкіндік береді деп осы бағдарлама іске асқан нәтижесі болып саналады. Жақсы, рахмет пікіріңізге. Онда мен келесі сұрақтарымды медицина ғылымдарының докторы, денсаулық сақтау саласының үздік дәрігері Орынгүл Нарманова ханымға қояйын деп отырмын. Орынгүл ханым, жалпы енді жаңа айтып отырмыз ғой, мәмс арқылы болса да енді қазір жаңа технологиялар құрал жабдықтарды алуға қаражаттарды жинақталып, мысалы емханаларға қазір жеткізіліп жатыр деген жаңа ақпараттар айтылып жатыр. Және Мұхтар ағамыз да өз саласындағы негізгі емдеу аурухана мекемелерінің барлығына жаңа технологиялы осы емдеу қондырғылар әкеліп жатқанын айтты. Жалпы енді біздің өзіміздің мына халық жиі баратын емханалар, солардағы поликлиникалардағы жағдай қалай? Ол жаққа осы жаңа осы технологиялық жабдықтар әкеліп жатыр ма қазіргі күнде? Өзіңіз қызмет істейтін салаларда қандай өзгерістер бар? Кеш жарық. Негізі мен нефролог дәрігер боламын.
Астана медицина университетінің кафедрасының профессоры. Және 30 жылдан астам нефролог болып жүрмін, трансплантология саласында жұмыс істеген. Сондықтан менің байқағаным, қазір мысалы Қазақстанда 48 амбулаториялық емханалық көмек ұйымдарында үздік тәжірибелер орнатылған ашылды. 160-тан астам маман оқытылды. Ересектер үшін 8 ауру түрін, ол артериялық гипертония, жүректік ишемиялық ауру, қант диабеті, глаукома, сүт безі обыры, жатыр мойын обыры, колоректалдық обыры, вирустық гепатит ерте анықтау үшін арналған скринингтің бағдарламасы іске асырылды. 2023 жылы скринингтің тексерілген қамту 2022 жылмен салыстырғанда 20%-дан уже артылып жатыр. 8,5 миллион адамды құрайды. Сондықтан менің өзім байқағаным, мына ауыл тұрғындарының үшін бүйрек, асқазан, ішек жолдары, тыныс алу органдары және басқа аурулардың ерте анықтауға арналған скрининг кеңейтілді. Негізі ауылда тұратын тұрғындарға өте медициналық көмек жақын болды. Сонда да жұмыс көп ауыл, әсіресе ауыл жерлерде. Жалпы профилактикалық тексерілімен шамамен 2,5 миллион ауыл тұрғыны қамтылды. Сондай ақ Шалғай ауылдарында 50 мыңнан астам тұрғын медициналық пойыздардың қызметін қамтылды. Бұл бұрынғы жылмен қарағанда 58%-дан артық. Мен өзім мысалы өзім емханаға барған кезде өзім диспансерлық бақылауда тұрамын. Барған кезде мен байқағаным соңғы жылдарда өте тиімді, өте жақын, өте мөлдір қызметтер беріледі. Өте ұйымдастыру жоғары, ұйымдастыру жағынан жоғары, өте бәрі қамтылды, және берген дәрілер, мысалы маған беретін дәрілер бәрі тегін, өзім бәрін қарайым, доктор болғасын, бәрін анықтайын және зерттейім. Бәрі доступны дейді ғой, дәріханаға барғанда дәрілерді уақытылы береді, уақытылы дозамен, дәрігерге жазылу өте оңай. Егер анализ тапсыратын болсаң, тегін кәдімгідей жолдама береді. Соны кәдімгідей барасың, тапсырасың, ешқандай қиындығы жоқ. Сондықтан соңғы жылдарды қарағанда, бұрынғы жылдармен салыстырғанда өте тиімді болып отыр. Амбулаторлық поликлиникалық жұмысы. Жақсы, рахмет пікіріңізге. Енді мен бір сұрақты Забира Жандарқызы өзіңізге қояйын. Жалпы мына цифрландыру осы мәмісте қалай жүзеге асып жатыр енді? Бұл да қазір енді мына әлеуметтік желілер арқылы болсын, ғаламтор арқылы болсын, қазір енді уақыт өте тапшы заман, сондықтан да тез-тез жаңа дәрі жазғызып алу немесе сол қызметті пайдалану жағынан осы цифрлық жүйенің қолданысқа енгізілуі сіздерде қалай болып жатыр? Бұл өте орынды сұрақ, маңызды сұрақ, өйткені қазіргі таңда барлық медициналық көрсеткіштер цифрландырылған. Бізде қазір электрондық паспорт дегеніміз бар, денсаулық паспорты. Және де барлық біздің көрсеткіштеріміз сол электрондық паспортқа енгізіледі. Одан басқа әр медициналық мекеменің өзінің ақпараттық жүйелері бар. Ол ақпараттық жүйелердің бәрін бір жерде шоғырландыру жұмысы жүріп жатыр қазіргі таңда. Өйткені әр медициналық мекемеде әр түрлі өз ақпараттық жүйесі бар болғандықтан, олардың бәрін бір жерге шоғырландырып, ақпараттың бәрін бір жерде жинақтау жұмысы жүріп жатыр. Жалпы айтқанда, дәрі-дәрмекті ақпараттық жүйеде қазір енгізіледі, көрсетіледі. Азаматтар дәрі-дәрмегін алған кезде, оны алған-алмаған жайлы ақпарат сол ақпараттық жүйеде түртіліп, көрсетіліп тұрады. Және де алған дәрі-дәрмекті алған азаматтарға SMS келіп тұрады. Сіз мынадай дәрілерді алдыңыз деген сияқты. Оның да жаңағы артынан последующий контроль дейді ғой. Қадағалау жағында қарастырылған. Одан басқа жалпы осы мониторинг жүргіземіз медициналық қызметтің көлеміне, сапасына. Ол мониторингтің өзі де алшақтан жасалады, өйткені ақпараттық жүйелер арқылы.
Жақсы, онда қадірменді спикерлер осы біздің хабарымызға қатысып, бүгінгі тақырыбымызға байланысты өз ой-пікірлеріңізбен бөліскендеріңіз үшін сіздерге барша көрермендеріміздің атынан алғысымызды жеткіземіз. Осымен қадірменді ағайын, біз бүгінгі эфирімізді аяқтаймыз. Тікелей эфирде тізгіндеген Еркін Байғабұлұлы, сау болыңыздар.